Әлемдік жаңалықтарға шолу жасай кетсек, Австрияда 18 жасқа толған азаматтар коронавирусқа қарсы вакцина салдыруға міндеттелді. Екпе алғысы келмегендер айыппұл төлейтін болады. Жалпы COVID-19 бойынша жаһандағы ахуал қандай, дерт қай елдерде өршіп тұр? Толығырақ ақпаратпен әріптесім Мағжан Ахмадина бөліссін. Бүгіндері жер шарында коронавирус жұқтырғандар саны 326 миллион 185 мың адамға жуықтады. Дерттен 5 миллион 535 мың 492 адам қайтыс болған. Ауру әсіресе Ақыш, Үндістан, Бразилия және Түркия елдерінде өршіп тұр. Соңғысында инфекция жұқтырғандар саны 4 есе артқан. Науқастардың денінен омикрон штамы анықталуда. Соңғы тәулікте ғана 64 мың түркиялықтың вирус жұқтырғаны белгілі болды. 177 науқас көз жұмған. Дегенмен түрік билігі әзірге сақтық шараларын қатаңдатуға асығар емес. Айта кетейік, Түркияда халықты жаппай вакцинациялау бір жыл бұрын басталды. Бүгінге дейін елде 138 миллион екпе салынды. Қос дозаны 52 миллион тұрғын қабылдаған. Омикрон елдегі басым штамға айналды. Коронавирусты жұқтырғандар саны өткен айға қарағанда 4 есе өсті. Бірақ індеттің бастапқы кезеңдерімен салыстырғанда ауруханаға жатқызылғандар саны аз. Сақтық шаралары міндетті. Сондықтан сақ болайық. Грузияда да эпидахуал нашарлап барады. Елде коронавирустың 6-шы толқыны жүріп жатыр. Сарапшылар бәріне омикрон себеп дейді. Қазір тәуліктік өсім 5,5 мың шамасында. Бұл омикрон тіркелмей тұрған кезбен салыстырғанда 2 есе көп. Бүгіндері науқастардың 40%-нен осы штам анықталып жатыр. Ай соңына таман көрсеткіш 60%-ке жетуі мүмкін. Өйткені ауру жеңіл өткенмен штам тез жұғады. Ең көп оқиға ел астанасы Тбилисиде тіркелді. Әр үшінші деректің екеуі осы қалада анықталып жатыр. Мамандар тұрғындарды вакцина салдыру шақырады. Омикронды жұқтырғандар арасында ауруханаға жатқызылып жатқандар аз. Олардың ешқайсысы жансақтау бөліміне түскен жоқ. Басқа мутациялармен салыстырғанда омикронмен ауырғандар үшін карантиндік мерзім қысқарақ болады. Егер аурудың еш белгілері байқалмаса, 8 күн оқшаулану жеткілікті. Белгілер бар болса, 10 күнді карантинді сақтау керек. Ал Австрияда 18 жасқа толғандар коронавирусқа қарсы вакцина салдыруға міндетті. Вакцинациялау келесі айда басталады. Ал себепсіз бас тартқандар айыппұл төлемек. Жалпы былтыр Австрияда халықты екпемен қамту көрсеткіші Батыс Еуропа бойынша ең төменгі деңгейде болған. Сол себепті билік міндетті вакцинациялау туралы шешім қабылдаған. Алғашында екпе алмағандарға ескерту хаты жіберіледі. Осыдан кейін ғана айыппұл салу секілді жаза қолданатын боламыз. Тұрғындардың вакциналау мәртебесін полицейлер тексере алады. Айта кеткен жөн, Қытайда бүгіндері тұрғындардың 85% коронавирусқа қарсы вакцинаның толық курсын өткен. Яғни препараттың қажетті 2 дозасын 1 миллиард 200 миллионнан аса адам салдырған. Мағжан Ахмадина, муниципалдық телеарна.